Исламдағы орта жол деген қандай жол? Кезінген сөздің толықтай түйін айтатын болсақ, атам қазақтың ұстанып келген дәстүрлі ислам діні деп айта аламыз. Ол тікелей ары қарай ислам болып келетін болса, пайғамбарымыздың айтқан нәрсесі. Яғни пайғамбарымыз менің жолымды ұстаныңдар деген. Сондай-ақ ол жол ешкімге зиян бермейтін, күніміздегі болып жатқан келеңсіз оқиғаларға мүлде кереғар және өзгелерді сыйлай білетін, бейбіт ғұмыр кешетін бір арнайы дін. Сондықтан пайғамбарымыздың жолы және біз оны атам қазақ жақсы түсінгендіктен өзінің тек қана жаңа айтып өткенде тек сенім жүйесінде ретінде емес, өмірлік ұстаным ретінде қалыптастырған. Сондықтан өмірінде күнделікті өмірге айналдырған. Біз енді осы айтып жатқан нәрсеміздің барлығы осы ғой. Жаңа сенімді тек қана ішкі жан дүниенің сыртқа амалған төгілген варианты ретінде қарастыру арқылы кейбір жастарымыздың бұрыс қалыптастыруы. Алайда ол тек қана иман деген сөздің өзі жаңа бір форумда сөз етілді. Жастарымыздың бұл бір ұғымның өзін жаңыл түсінуі, немесе мұсылмандық деген бір момын деген сөздің өзінен қаншама жаңылыс ұғымдардың шыққандығын айтып жатыр. Алайда бұл момын болған адам қазақ деген өмірлік ұстанымды бойына сіңдірген. Осылайша ол өзінің ұрпағын тәрбиелеген. Ешқандай бір келеңсіз жағдайлар орын алмаған болатын. Алайда сол кезеңге оралу үшін біз өз дәстүрімізді, өз құндылығымызды қайта тануға тура келіп отыр, қайта оқуға және соны жандандырып ғұмырға өмір сүруіміз керек болады.